таң көрермен, бүгін біз орта ғасырларда Ұлы Жібек жолының бойында орналасқан тарихи қала Таразға келдік. Ендеше бізбен бірге болыңыздар. Тараздың ашылмаған сыры өте көп. Ол 1856 жылдан бастап әулиеата атауын емдеріп жүрген болатын. Кейін Мирзоян аты қойылды. Одан соң Жамбыл Жабаевтың есімі берілген. 1997 жылы тамыры тым тереңде жатқан көне қалаға ежелгі аты Тараз атауы қайтарылды. Тараз, Қарахан, Айша-бибі, тектұрмас кесенелер секілді ескерткіштерге бай. Ендеше көне шаһарға саяхатымызды Қарахан кесенесінен бастайық. Тұла бойы тарихқа толы Тараз қаласының орталығында орналасқан тарихи ескерткіштің бірі Қарахан кесенесі. Ол 11-ші ғасырда салынған қайталанбас сәулет өнері. Жалпы Қарахан туралы аңыздардың барлығы дерлік Айша-бибі тарихымен тікелей байланысты. Қарахан кесенесі 4 бұрышты ортаңғы кең бөлмеден және 3 кіші бөліктен тұрады. Айша бибі мен Батыр Қараханның мұңлы махаббат хикаясы жайлы айтпай өтуге болмас. Аңыз бойынша Айша өзінің ғашығына бара жатқан жолда жылан шағып қайтыс болады. Сүйіктісіне арнап күмбез салдырған Қарахан кейін өзін сол маңға жерлеуді тапсырады. Ежелден Тараз қолөнер өндірісі жақсы дамыған сауда қаласы болған. Көрмеге қойылған мына ыдыстарға зер салсақ, бүгінде олар өз қалпын жоғалтпаған және қазіргі заманда да бұған дизайны ұқсас ыдыстар сәнде. Ал енді Тараздың келесі сәулет өнеріне назар салайық. Жамбыл облысындағы киелі мекеннің бірі Айша бибі кесенесі. Ол Тараз қаласынан 18 шақырым жерде орналасқан. Айша анамыз туралы бізге келіп жеткен аңыз әңгіме өте көп. Солардың бірінде Қарахан бабамызбен олардың махаббат хикаясы туралы айтылады. Ендеше киелі кесенеге бас сұғайық. Қарап отырсаңыздар, міне Айша бибі кесенесі сәукелі бас киімге ұқсайды. Қараңыздар, сәукелі бас киімге ұқсайды. Бұл алыстаған сайын сұлу болып, әдемі бола береді. Өйткені бас киімнің арасынан жылан шыққан. Ерегелек жылан кетіп жатқан сияқты. Былай қарасаңдар да ерегелек жылан кетіп жатқан сияқты. Былайша жүрек сияқты да ұқсас, мына жүрек. Мынау гүл, раушан гүлі дейді. Мына бір қырынан қарасаң жылан да төсімен бүйтіп қайқайып тұрған сияқты тұр да. Ертеректен Таразды халық жасыл қала дейді. Алайда ауаның ластану индексі бойынша Шымкент, Алматы, Өскемен қалаларының қатарына Тараз қаласы да қатты ластанғандығымен еніп отыр. Зауыттар мен жылдан жылға көліктер санының көбеюі осыған әсер етуде. Талас өзенінің оң жағалауында орын тепкен діни сәулет кешенінің бірі тектұрмас кесенесі. Ол 10-14 ғасырларда Тараз қаласының оңтүстік шығысында тектұрмас тауының ұшар басында бой көтерген. Жалпы бұл кешеннің аумағы 24 гектарға дейін жетеді. Көне шаһардың жаңа шырайын қалыптастыру мақсатында тектұрмас этнотарихи кешені салынған. Көпірге кіреберіс жерде екі үлкен стела тұрғызылған. Мұнда дөңгелек күн тәрізді тастың бірінші бетінде ұлы батыс түркі қағандарының таңбасы бейнеленсе, екінші бетінде түркі халықтарының наным сеніміндегі тәңір құсы самұрық бейнесі көрсетілген. Шығыс шайырлары мөп мөлдір көздің қарасын Тараздан ғана табасың деп жырлағандай, халқы да жайдары, қаласы да көркем Таразға арнайы келіп, шаһардың даму деңгейін бағдарлауға шақырамыз.